Бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков армысыздар. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда 350-ге жуық есту және сөйлеу қабілеті кем мүгедектер сурды аудармашыларынан айырылғалы тұр. Тендерде кеткен қателік үшін қалалық әлеуметтік бағдарламалар бөлімі ымдау тілі маманының қызметін төлей алмай отыр. Қарағанды техника құрылыс колледжінде құзыреттілік орталығы ашылды. Мұнда тиісті техникамен жабдықтау үшін облыстық бюджеттен 40 миллион теңге бөлінген. Бірінші шілдеден бастап күшіне енетін әлеуметтік көмектерді жүзеге асыруға бюджеттен 2 триллион теңге көлемінде қаржы бөлініп, жәрдемақылар көлемі бірнеше есеге өспек. Көпбалалы және мұқтаж отбасыларға мемлекет тарапынан тағы да қандай көмектер қарастырылғандығы арнайы ұйымдастырылған брифинг барысында айтылды. Қарағандыда 350-ге жуық есту және сөйлеу қабілетінен айырылған жан сурды аудармашы қызметінен айырылғалы тұр. Тендерде кеткен қателік үшін қалалық әлеуметтік бағдарламалар бөлімі ымдау тілі мамандарының ақысын төлей алмай отыр. Ал кесірі мүгедек жандарға тиюі мүмкін. Өйткені тіпті ауруханаға барған жандар ауырған жерлерін түсіндіре алмай қиналады екен. Үнсіз жанайқайын ыммен жеткіземіз деген жүзге жуық жарымжан-жан жауапты орган ғимаратын жаулау алды. Наурыз айынан бері сурды аудармашылар қызмет тоқтатқалы бері не ауруханаға, не мемлекеттік органға жүгін алмай отырмыз дейді. Сөзінше ақ қағазға жазып бергеннің өзінде мамандар түсінбей, ымдау тілінің мамандарсыз қабылдаудан бас тартады екен. Много ходим, суды, нотариус. Сот, нотариус, ауруханаларда барлық жерде сурды аудармашыны талап етеді. Аудармашсыз бізді кіргізбейді. Біз сөйлей алмаймыз. Сурды аудармашыға мұқташ мүгедек жанның саны Қарағандыда 350-ден асады екен. Оларға ымдау тілінің 20 маманы қызмет көрсетеді. Жеке кәсіпкер ретінде еңбек ететін сурды аудармашыларды жұмыссыз қалдырмау үшін былтырғы жылы келісім шарттың мерзімі ұзартылған. Бірақ наурыз айы бойы мамандар күн көріссіз отырып, ал есту сөйлеу қабілетінен ада азаматтар қиналатын болды. Бірінші мартпен ешкіммен договор қол қойған жоқ біз договорға. Бізде де жұмыссыз қалып отырмыз былай қарасақ та. Енді білмеймін, 2 рет тендерға шығарды порталға. Бірақ 2 белгісіз себептерден алып тастады тендерді. Неге екенін білмейміз. Енді біз оны сұрамаймыз. Мне их жалко было. У них каждый день случаются проблемы. Как я могу ее бросить? Әлеуметтік бағдарламалар мен жұмыспен қамту бөлімінің өкілдері Баргап ақпан айында өткізілген тендерден шыққанын айтады. Қаржылық бақылау инспекциясы келісім шарттағы қателерді анықтап, мемлекеттік конкурсты орта жолда тоқтатып тастаған. Енді жеке кәсіпкерлер сөйлеу есту қабілетінен айырылған жандарға қызмет көрсету үшін арнайы жабдықталған ғимарат болуы міндетті. Қоғамдық бірлестік, мүгедектердің қоғамдық бірлестігінде ғимараты болу керек, өзінің басында немесе жалға алынған ғимараты, сонымен қоса мүгедектерге қызмет көрсете алатындай, яғни оргтехника, телефон байланыс сондай қажеттіліктерді жазған болатынбыз. Жауапты мекеме өкілдері сурды аудармашылармен жеке келісім шартқа отыратын болды. Яғни наурыз бойы мамандар тек аса мұқтаж жарым жан-жандарға қызмет көрсетеді екен. Дегенмен жылда қайталанатын мәселеден қажыған жұрт бұған сенгісі жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында көптеген құрылыс нысандары қауіпсіздік ережелерін сақтамай, өрескел қателіктермен салынған. Бұл жайында Атамекен кәсіпкерлер палатасының кезекті отырысында айтылды. Бұдан бөлек жеке кәсіппен айналысамын деп андымай сүрінген бизнес өкілінің ісі де ортаға салынып талқыланды. Атап айтса, өткен жылы елді шулатқан Шахтинск қаласында орын алған жайт әлі шешімін таппай отыр. Я не думаю, что предприниматель города Шахтинска хотел, чтобы провалились полы, чтобы в доме произошло какое-то разрушение. В данном случае он руководствовался тем, что хотел создать более благоприятные, более достойные условия.
Шахтинск қаласында дүкен ашу үшін сатып алған ғимаратқа жөндеу жұмыстарын жүргізген жеке кәсіпкер бүтін бір негізгі қабырғаны бұзып тастаған. Салдарынан 5 қабатты тұрғын үйдің беріктігіне қауіп төніп, іс сотқа дейін жетеді. Өткен жылдың қыркүйегінде болған оқиғаға қатысты сот шешімі шығып, кәсіпкер қомақты көлемде айыппұл төлейді. Алайда жазасын өтесе де, дүкен иесі әлі күнге дейін қалпына келтіру жұмыстарын бастай алмай отыр. Себебі жергілікті жауапты мекеме мамандары дайындалған жобаға қол қоймай кешіктіріп отыр. Көбінесе ол басталғанда сол өз предпринимательдердің өздерінің заң бұзушылығынан басталады. Бірдеме салам десем, бір құрылыс бірдеме салам десем, ең бірінші бар болса газдан рұқсаттама алу керек. Сосын жаңағы көрінген көшедегі бір құрылыстарды ала салып солармен істей бермеу керек. Құрылыстың лицензиясы болу керек, технадзоры болу керек, авторский надзоры болу керек. Соның бәрі заңды түрде соның бәрі ұстаған кезде жаңағы сұрақ көтерілмеу керек. Әуесқой құрылышылардың қызметіне жүгінген кәсіпкер жіберген қателігінің өтемін әлі өтеуде. Түрлі мемлекеттік мекемелердің табалдырығын тоздырып, шарасыз күй кешкен әйелдің соңғы үміті ата мекен кәсіпкерлер палатасында. Себебі жергілікті атқарушы билік өкілдері құрылысты жалғастыруға рұқсат бермей, бір жыл бойы жеке кәсіп иесін тығырыққа тіреп тастаған. Әкімшілік жазасын өтеген азаматша заң аясында келесі қадамы қандай болатынын білмей дал. Она нарушила закон. Ол заң бұзушылыққа жол беріп, негізгі қабырғаны алып тастаған. Нәтижесінде 100 МРП көлемінде әкімшілік айыппұл төлеп, тиісті құжаттарды жасады. Енді бұл жоба арнайы экспертизадан өтуі тиіс. Алайда жергілікті атқарушы билік өкілдері рұқсат бермей отыр. Сондықтан енді сотқа шағымдануға мәжбүрміз. Кәсіпкердің ісі мамандардың ұсынуымен сотқа қайта жіберілді. Жиын барысында атамекендіктер мен заң өкілдері коммерциялық ғимарат қожайындарына болашақта мұндай қателіктерді жібермеуге кеңес берді. Себебі ойланбай қабылданған шешімнің кесірінен жүйкеңіз бен қалтаңызға ауыр жүк артылары сөзсіз, дейді бизнес жанашырлары. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды техника құрылыс колледжінде құзыреттілік орталығы ашылды. Орталықтың тиісті техникамен жабдықтау үшін облыстық бюджеттен 40 миллион теңге бөлінген. Сондай-ақ мұнда студенттерге қызмет көрсету орталығы да өз жұмысын бастады. Колледждегі жаңашылдықпен аймақ басшысы Ерлан Қошанов арнайы танысып қайтты. Жеті мемлекет қызмет көрсетеді. Кез келген қызметті әдетте студенттер бұлар мынандай орталық болмаса не істейді? Кафедра, кафедра, деканат, арабер жүгіргізеді ғой, нөмірлік прием оларда ана жерде тапсырып өшірін алып келеді. Облыс әкімі Ерлан Қошанов алдымен студенттерге қызмет көрсету орталығының жұмысымен танысты. Ашылғанына не бәрі бір айға жуықтаған орталықта қазірдің өзінде сұранысқа ие қызмет түрлері жетерлік. Арнайы қосымшалар арқылы студенттер сабақ кестесін, оқу үлгеріміне байланысты ақпараттарға қол жеткізе алады. Уақытты тиімді пайдалануын көздеген бастаманы шарапатын білімгерлермен қатар колледж оқытушылары және жақын маңдағы тұрғындар көруде. Аталған орталық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті білім басқармасымен бірігіп іске қосып отыр. Центр обслуживания студентов стало намного удобнее. То есть мы... Бұрында студенттерге қызмет көрсету орталығы ашылмаған кезде біз көп деген жерде кезекте тұрып жүретін едік. Қазір мұнда келдім де аз уақыт ішінде өзіме қажетті құжаттарды алдым. Өте ыңғайлы әрі тиімді. Құзыреттілік орталықты тиісті техникамен жабдықтау үшін облыстық бюджеттен 40 миллион теңге бөлінген. Өндірістік нысандардың талаптарына сай келу үшін алынатын құрал саймандар әлеуметтік серіктес кәсіпорындармен келісіледі. Сондай-ақ мұнда халықаралық және әлемдік World Skills чемпионаттарына дайындалады. Бүгінде техника құрылыс колледжінде 15 сала бойынша мамандар білім алып жатыр. Бош фирмасымен жұмыс істейміз. Олар бізге өте 2 миллионнан артық қаржыға бізге оборудование мен инструменттер берді. Сол инструменттер мен оборудование сол балаларға үйретеді. Оған қалса сертификаттарын береді. Сол сертификаттау арқылы біздің жаңағы студенттер өте өздері алдарына үлкен мақсаттар қойып отыр. Бүгінгі күнде біздің соцпартнерларымыз келіп и практика жаңағы ақылы практикаға шақырып жатыр. Айтуға болады 96-98% жұмысқа орналасады. Қазір колледж студенттері құрылыстың 4 бағыты бойынша мамандығы игеріп жатыр. Мұнда оқитын жастардың өз бизнес идеялары да бар. Білім беру ұйымын бітірген түлектер тез арада жұмысқа орналаса алады. Серпін бағдарламасымен келген Сабыржан Дүйсенбеков те колледжді тәмамдағаннан кейін оқу ордасында қалған. Бүгінде шәкірттер тәрбиелеп мамандығының қыр-сырын үйретуде. Биыл Қазан қаласында болатын World Skills International байқауына жолдама алып, бағын сынамақ ниетте.
Студенттердің сұранысы өте жоғары, өйткені қазіргі алынып жатқан инструмент, құрал жабдықтар оларға өте қызықты. Ал қазіргі кезде осында Wi-Fi мен телевизор қойғанбыз, яғни сол жерде мастер-класс көрсетеміз, соның арқасында балалардың қызығушылығы өте жоғары. Сондай-ақ аймақ басшысы Ерлан Қошанов плиткамен қаптау, ландшафттық архитектура, кірпіш қалау, дизайндағы компьютерлік жобалау шеберханаларының жұмыстарымен танысып, студенттермен тілдесті. Білімгерлерінің жұмысына 10 баға беріп, әкімдік тарапынан көмек көрсетілетін жеткізді. Келесі жылы білім беру ұйымы жоғары колледж мәртебесін алуды жоспарлап отыр. Айжырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі жұмыс тобы тұрғындарды қабылдау өткізуде. Арнайы мақсаттағы жұмыс тобының төрағасы парламент сенатының депутаты Оралбай Әбдікәрімов аймағымызға қызметтік сапармен келіп, көпшіліктің өтініш тілектерімен танысты. Гүлзат Шахым, 7 баланың анасы, алтын алқа егері, Қаражал қаласына қарасты Жәйрем кентіне келген. Үлкендері Қарағанда студент жұмыста, кішілер мектепте қолында. Жәйремде көп жылдан бері 200-ге тұрып, 2 бөлмелі пәтерді алған. Алайда ол үйдің құжаттары әлі күнге дейін рәсімделмеген. Тұрған үйіне бүгінде өздері жөндеу жұмыстарын жүргізген. Отағасы екеуі де жұмыста. Дегенмен үй алуға шамамыз жетпейді. Тиісті органдар қазіргі тұрған үйдің құжатын өз атына рәсімдеп, болашақта үлкенде үйге ауыстырып берсе дейді. Маған үй берем көп балалы ретінде. Әлде осы тұрып атқан екі комнаталы үйді атыма қондырып, үлкейтіп беремін деп осы сұрақтармен келген тұғым. Нұр Отан партиясының облыстық филиалы өкілдері Қаражал қаласының әкімдігіне хабарласып, жергілікті шенеуніктер шағымданушының пәтерінің құжаттарын рәсімдеуге көмектесуге уәде берді. Сенатордың қабылдауына келген тұрғындардың көтерген негізгі мәселесі баспана. Сонымен қатар ауыл және жастардың жағдайын жасау, экологиялық тазалық сақтау, кен игеру ісін жүйелі жүргізу, ауыл шаруашылығына қолдау көрсету жайында айтылды. Сыбайлас жемқорлықпен күрес жөніндегі жұмыс тобының төрағасы барлық мәселенің мемлекеттік бағдарлама аясында шешілуін ескертті. Қазіргі заманда, біздің заманда мына осы біздің елбасы саясаты арқасында бар мүмкіншілік берілген жұмыс істейін десем, мен екінші білім алып саған мамандығыма мен бар қазіргі мына кәсіп алу үшін профессия алу үшін оны үкімет арқылы оқытады. Колледждер бар, бір жыл оқыта ма, екі жыл оқыта ма, қазір мамандығы. Оралбай Әбдікәрімов бұл мәселелерді құзырлы органдарға жеткізетінін мәлімдеді. Сонымен қатар көмек сұрап келген тұрғындардың мәселесін өңірдегі партия өкілдерінің көмегімен анықтап, жергілікті әкімдіктердің айналысуы қажеттігін атап өтті. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық білім басқармасында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде белгілеп берген нақты тапсырмалары талқыланып, брифинг өтті. 1-ші шілдеден бастап күшіне енетін әлеуметтік көмектерді жүзеге асыруға бюджеттен 2 триллион теңге көлемінде қаржы бөлініп, жәрдемақылар көлемі бірнеше есеге өспек. Көп балалы және мұқтаж отбасыларға мемлекет тарапынан тағы да қандай көмектер қарастырылғандығы жиын барысында айтылды. Ағымдағы жылы біршама әлеуметтік мәселелер жолға қойылып, шешімін таппақ. Қарағанды облысының жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Әсем Жүніспекованың айтуынша, атаулы әлеуметтік көмек сомасы 14 мың теңгеден 20 789 теңгеге дейін өсіп, осы сома жанұяның табысы кедейлік көрсеткішінен аспаған жағдайда көп балалы отбасының әр баласына 100% төленетін болады. Кірісті есептеу барысында мемлекет тарапынан берілетін өзге де әлеуметтік төлемдер отбасының табысына қосылмайды. Атаулы әлеуметтік көмек көрсету критерийі 14849 теңгеден 20789 теңге дейін көтеріледі. Екіншіден, атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған кезде отбасының жиынтық табысынан көп балалы отбасылар және күміс алқа, алтын алқа, төс белгілері марапатталған көп балалы аналарға мемлекеттік жәрдемақылар, сондай-ақ балаларға арналған мүгедектігі бойынша жәрдемақылар, стипендиялар алып тасталады. Атаулы әлеуметтік көмекпен бірге маңызды саналатын тұрғын үй мәселесі де шешімін таппақ. Ол үшін мемлекет тарапынан төмен пайызда ипотекалар беру қарастырылып, нұрлы жер бағдарламасынан бөлек тұрғын үй құрылыс жинақ банкімен келісім шартқа отырған. Аталмыш мақсатта 1,5 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлініп, 480 жалдамалы, 486 несиелік пәтер салу жоспарланып отыр. Бағдарлама бойынша 2-3% несиемен пәтер алу үшін тұрғын үй құны 15 миллионнан аспауы тиіс және төлем мерзімі 20 жылды құрайтын болады.
Окончательное решение. 11 наурыз күні нақты нұсқау қабылданып, республикалық бюджет комиссиясы шешім шығарады. Сол кезде қандай қосымша жобалар екендігін нақты айталамыз. Сонымен қатар несиелік тұрғын үйлер бойынша да көптеген жұмыстар атқарылмақ. Олар Балқаш және Қарағанды қалаларында жүзеге асады. Білім саласында да әлеуметтік оң өзгерістер орын алмақ. Мәселен, көппалалы отбасылар үшін балабақшада тамақтануға 50% жеңілдіктер көрсетіледі. Сонымен қатар, тегін үйірмелер мен жазғы лагерлердің саны артады. Колледждарға жылдағы бөлінетін грант саны да біршама өседі, дейді білім басқармасының басшысы. Тегін бірінші мамандықты алу. Сондықтан облыс бойынша 5,5 миллиард теңге бөлініп отыр. 8000 баланы қамтитын грант колледждарға бөлінеді. Сондықтан осы 6 бағыт бойынша жұмыс атқарылады. Облысымыздың ірі қалалары Қарағанды, Теміртау, Балқашта 1 маусымнан бастап көп балалы аналар үшін жолақысы тегін болмақ. Осылайша халық тұрмысын жақсартуға бағытталған бастамалар жүзеге асырылуда. Аягөз Тұрсынбай, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Ұлы дала жастары атты жиын ұйымдастырылды. Білім ордасында бұрынғы түлектері мен бүгінгі студенттері бас қосты. Басты мақсат ұрпақтар сабақтастығын жолға қойып, жастардың белсенділігін арттыру, олардың ғылыммен, кәсіппен айналысуларына жағдай жасау. Бүгінде түрлі салада беделді қызмет етіп жүрген оқу ордасының бұрынғы түлектері кездесуге қатысуға қуана келіскен. Олар болашақ мамандарға бәсекеге қабілетті білімді дұрыс меңгеруге және де тыңбай еңбек етуге кеңес берді. Рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында ұйымдастырылған жиында Ұлы дала жастары, білім және тәрбие, атамекен, ақпарат толқынысында мемлекеттік бағдарламалар туралы түсініктеме берілді. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында білім және ғылым министрлігінің бастамасымен 2017 жылдың қазан айында Ұлы дала жастары жобасы іске қосылған болатын. Осы жобаның негізінде Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде өзіміздің түлектерімізбен, сонымен қатар сол түлектердің мынау беделді жұмыстарда перспективалы жастармен кездесуді ұйымдастырып жатырмыз. Бұл кездесудің мақсаты студенттерге болашақта өздерінің мамандығын таңдауға көп үлесін қосады, өздеріңіз білесіздер. Ұлы дала жастары жобасы 2017 жылдың қазан айынан бастап жүзеге асырылуда. Жоба жастардың жаңа бастамаларын қолдауға, ғылыми журналдардағы шет тіліндегі мақалалардың санын ұлғайтуға бағытталған. Атамекен бағдарламасының басты мақсаты азаматтарды қоғамның өзекті мәселелерін шешуге бағытталған әлеуметтік қайырымдылық және еріктілік іс-шараларға белсене қатысуға ынталандыру. Сондай-ақ өз туған елінің халқының тағдыры үшін қоғамның жауапкершілігін сезіну үшін жағдай жасау. Ал тәрбие және білім жобасы жан-жақты әрі үйлесімді дамыған жеке тұлғаны қазақстандық патриотизм рухында тәрбиелеуге бағытталған. Ұлы дала жастары жобасы аясында өткізілген жиын өте маңызды. Бұл жобаның басты мақсаты жастарды қолдауға, ғылым мен бизнеспен айналысуына жағдай жасауға бағытталған. Менің ойымша мұндай шаралар жиі өткізілгені дұрыс. Жиында таныстырылған 4-ші бағдарлама ақпараттық толқын. Жобаның мақсаты жаңа сана және ойлау моделін қазіргі әлемнің өзгермелі жағдайларына қалыптастыру мақсатында азаматтық қоғамның бейімделген өрісінің кең массасына арнайы технологиялар құралдар арқылы тұрақты ықпал етуге арналған. Айдар Дәуренұлы, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Егер де қандай да бір ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуға болады. Сондай-ақ жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықты жүздескенше.